Астанада балалар үйі өртенді. Алдын ала мәлімет бойынша от Сәкен Сейфуллин көшесінде орналасқан номері бірінші балалар үйінің әкімшілік бөлігінен шыққан. Оқиғаны төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі растады. Естіген осы мекеменің қойма меңгерушісі ауруханаға жеткізілген. Қазіргі уақытта өрт толықтай сөндірілді. Следственные мероприятия. Қазір өрт өшірілді. Осы оқиға бойынша тергеу жұмыстары басталды. Алдағы уақытта ғимаратты қайта қалпына келтіру үшін шығынды есептейтін боламыз.